Эфир продолжают мои коллеги. Аида, тебе слово. Рахмет, Аскар. Кайрлы кеш. Бейсенбіге келіп түскен ақпараттар мен таныстыруды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Жамбыл облысында коронавирусқа қарсы отандық вакцинаны салғызғандарға 200 мың теңге берілетіні рас па? Мен негізі өзім салдырмас едім. Мен балаларыма да салдырмас едім. Қаражат бюджеттен төліне ме? Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайға қатысты не дейді? Теңге күн сайын нығайып жатыр. Бұл уақыт шама. Сайлаудан кейін девальвация болуы мүмкін бе? Елдегі экономикалық жағдай қандай болмақ? Депутаттықпен қоштасатын депутаттар кімдер? Үміткерлер қатарынан шығып, мәжіліспен қош айтысатындар мансабын қайда жалғастырады? Коронавирусты ауыздықтай алмай отырғанда, Шығыс Қазақстан облысында қай мекеме дәрігерлері жалған ПТР тест нәтижелерін сатып келген? Шекарадан өту үшін керек тест қорытындысы қаншадан сатылған? Парламент сайлауының үгіт-насихат кезеңі жақындаған сайын партиялар белсене бастады. Саяси науқанға дейін бар шоғы белгісіз болатын ұйымдардың ребрендинг жасағаны өз алдына, енді кейбір кандидаттар Инстаграмда жазылушы жинап әлек болып жатыр екен. Бүгін алдағы сайлау туралы пікір алмасқан сарапшылар осындай мысал келтірді. Саясаттанушылар жалпы бұл жолғы саяси науқанға қатысушылар үгіт-насихатты қалай жүргізу керек екенін және жеңілген жағдайда қалай есе қайтаруға болатыны туралы айтты. Пандемияға байланысты қазірдің өзінде бірнеше аймақта карантин қатаңдатылып отыр. Яғни, көп өңірде үгіт-насихат жұмыстары барысында бұрынғыдай халықты жинап алып, кездесу өткізу мүмкін болмайтын сияқты. Мамандар бұл жағдай жаңаша әрі заманауи әдістерді пайдалануға берілген мүмкіндік дейді. Биылғы көрсеткен сайлаулардың нәтижесі бойынша сайлаушыға тек қана листовка немесе жарнама ғана көрсетіп әсер ете алмайды екен. Яғни бірінші технологияның қатарынан пайдалану керек болады. Оның ішінде әсіресе онлайн технологияны. Сосын әлеуметтік желілерді өте жақсы пайдалану керек. Бұл идеяны ерте түсінген кейбір партияның үміткерлері осы бастан қамданып жатыр екен. Мысалы, қазір бір партияның тұлғалары бірнеше миллион бар подписчик бар адамдардың гифтарына қатысып, өзінің подписчиктерін көбейтіп жатқанын да көріп жатырмыз. Яғни ол популистік тұрғыдан жасалып жатқан көптеген нәрселер бар. Тек қана сайлау алдында өзінің тұлғалық атын шығарып, сол арқылы партияға дауыс жинау деген көрсеткіш бар. Саясаттанушы мұны Қазақстан азаматтарының партияға емес, сол партия ұсынған кандидаттардың жеке тұлғасына қарап дауыс беретінің айғағы дейді. Ал дамыған елдерде керісінше партияның бағдарламасы басымдыққа ие болады екен. Кейбір сарапшылар 10 қаңтарда тиісті жетістікке жете алмаған саяси ұйымдар келесі парламент сайлауын күтпей-ақ алдағы жылы есе қайтара алады дейді. Есть как бы второй раунд. Осы сайлауға қатысатын партиялар үшін екінші раунд бар деп айтуға болады. Ауыл әкімдерінің сайлауында есе қайтаралады дедім. Ол үшін аймақтардағы филиалдарын дамытып, ауыл халқымен тығыз жұмыс істейтін деңгейге жеткізу керек. Ал саясаттанушы Айдос Сарым бір ғана адам басқаратын жүйені өзгерту керек дейді. Ол үшін конституцияда көрсетілген барлық саяси институттарды жандандыруды ұсынып отыр. Нұр Отан партиясының атынан үміткер ретінде ұсынылған сарапшы парламентке өтсем өз ойымды ашық айтамын деді. Менің ойымша әрбір депутат партиялық енді тәртіпке бағынса да ішкі рухани және азаматтық автономиясы сақталады ғой. Оны айтамын деген адамға ешқандай шек жоқ менің ойымша. Енді мен шаблонда жоқпын, иә, мысалы үшін енді дәстүрлі функционер емеспін. Мамандар назардың бәрі мәжіліс сайлауына ауып отырғанын да кемшілікке санайды. Өйткені қарапайым халықтың мәселесі жергілікті жерде шешіледі. Соны ескерген саясаттанушылар, дауыс берушілер мәслихаттардың да маңызы зор екенін ұмытпау керек дейді. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Келер жылы парламент құрамы жаңарады, бірақ толықта емес. Өйткені бірқатар партиялар биылда депутат болған мүшелерін қайта кандидаттар тізіміне енгізіпті. Бірақ үміткерлер қатарынан шығып, қош мәжіліс деп кететін азаматтар да бар. Тілшіміз Гүлнәз Сайлауқызы партиялар ұсынған тізімдерді салыстырып, мәжілістегі кресласын кімдер босататынын анықтап көрген еді. Жетінші сайланымда парламентке баратындар тізімнен алдымен зейнет жасындағы депутаттар сызылған сияқты, оларды Қуаныш Сұлтанов бастап тұр. 2001 жылдан бері парламентті айналшақтап жүрген Сұлтанов енді депутат болмайды. Можно назвать Нұрсұлтан, можно назвать Назарбаев.
Алайда Султановтың Косыревтің жасына дейін мәжілісте отыруына кезінде көтерген бастамасы да көмектесе алмаған сияқты. Ал Зағипа Балиева, Майра Айсина, Гүлмира Исимбаева, Бақытжан Ертаев пен Абай Тасболатовтарды биылғы партия тізіміне ілінбегендер қатарында. Тіпті үшінші сайланымнан бері Бекболат Тілеухан екеуі иық тіресіп келе жатқан Нұртай Сәбилияновта енді депутат болмайды. Ал Бекболат Тілеухан жетінші сайланымда қайтып келуі әбден мүмкін. Ертең кабинетке келесіздер, анан саласыздар, туысым саласыздар, танысым саласыздар, министр шығады, кім шықса ол шықсын. Енді бір профессионал артистерді керек қой. Айтар кезде әлгі айғайлап тұрып беретін ондайда артистер керек. Ал көптің есінде халық тізерлеп үкіметтен кешірім сұрасын деген сөзімен қалған Владимир Башконың парламентке келу келмеуі белгісіз. Өйткені ол ассамблея атынан сайланған депутат. Бірақ 5 жыл бойы мәжілісте отырса да халықтың мәселесін көтеріп сауал жолдамайтын депутаттар да көп. Мысалға Евгений Козлов, Ольга Шишигина, Александр Суслов, Сәкен Қаныбеков, Шакир Хахазов, Тарас Хитуов, Серік Сейдуманов секілді депутаттардың мүлде үні шықпай кетіп бара жатыр. Ал аз уақыт мәжілісте жүр, біраз мәселені көтерген жас депутаттар қисық жүйенің қиқалаңына шыдай алмапты. Мен өтірік депутат болғым келмейді. Ол парламентте шыныменде халықтан шыққан, халықтың жаңа мүдделерін қорғайтын азаматтар керек. Ол үшін біз бұрынғы жаңа мажоритарлық сайлауға қайтуымыз керек. Нұр Отан партиясына осындай халықтың мүддесін осылай ашық жаңа қорғайтын, осы өкіметті сынайтын, кейбір кезде билікті сынайтын адамдар керек емес сияқты. Жетінші сайланымда әдеттегідей билік партиясынан сайланатын депутаттар басым болар анық. Ал саясаткер Серік Абдрахманов мәжілістің келесі спикері Дариға Назарбаева болады деп болжап отыр. Бір жармай қалған саяси науқанға кімдерді қатыстыратынын ЖСДП-дан өзге партиялар түгел жариялап болды. 5 жыл бойы бір орында отырған халық қалауларының дені енді орнын босатады. Ал саясаткерлер жүйе толық өзгермей, елдегі жағдай да сол қалпы қала бермек дейді. Гүлнәс Сайлауқызы, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұр Сұлтан. Ал сайлау аяқталғаннан кейін онсыз да бір жылда 15% құлдыраған теңге тағы да әлсіреп кетуі мүмкін. Тіпті кейбір сарапшылар Қазақстанды 90-шы жылдардағыдай экономикалық дағдарыс күтіп тұр дейді. Әйтсе де билік әлемдік экономикалық қиындықтарға қарамастан қаржылық қысылтаяңнан алып шығатын 5 жылдық бағдарлама ойластырып қойдық дейді. Кей сарапшылар 1 доллардың құны 440 теңгеден аспайды деп отыр. Бұл сарапшылардың әзірге оптимистік көзқарасы. Қымбатшылық пен жұмыссыздық – бұл Қазақстанды келер жылы күтіп тұрған ахуал. Сарапшы Меруерт Махмұтова 90-шы жылдардағыдай ерлер қазаншы әйелдер базаршы болып кету әбден мүмкін дейді. Бірақ үкімет бұған жол бермеу үшін 21 триллион теңге қаражат қарастыратындықтарын қазірден айтып жатыр. Десе де интервенциясыз ұлттық валюта тым құнсызданып кетуі ықтимал дейді сарапшы. Ал ақш долларынан бас тартып ресей рублімен есептесу мүмкін емес. Өйткені Еуразия экономикалық одағы аясында ресейден импортталатын тауардың үлесі 40% құраса, Қазақстаннан экспортталатын өнім небәрі 8% шамасында екен. Долларсыздандыру саясатын жүргізу мұнайды көк қағазбен сататын ұлттық қордың қаржысын долларлық активтерге салған елге жығылғанға жұдырық болады дейді. Қазір Құрама Штаттарда инаугурация өтеді. Байден Ресейге байланысты жаңа санкция салады. Ол Навальныйды уландырған үшін, ол химиялық қаруды пайдаланған үшін, ол химиялық қаруға мүддем шектеу салынған. Сондықтан осыған байланысты Ресей экономикасы дәл осының бәрінің зардабын көреді. Бірақ біздің экономиканы сол Ресей. Ал сарапшы Серік Қозыбаев ақштың Ресейге салатын санкциясы саяси тұлғалармен байланысты болмайды дейді. Бірақ Байденнің бұған дейін Ресей мен Қытайға көзқарасының қатаң болатындығын бірнеше рет ескерткен ақ экономикаға кері әсер ететіні сөзсіз дейді. Ал мұнай бағасын АПЕК елдерімен Ресей өзара тұрақты етіп ұстап тұра алады. Сондықтан қаралтын құнының бір баррелі 45 долларға шақталу мүмкін екенін алға тартады. Доллардың теңгеге шаққандағы бағамы келесі жылдың бірінші 90-ында 430-440 теңге шамасында болады деп ойлаймын. Бас банк оған интервенция жасап қана ұстап тұра алады. Мен мұны дұрыс шешім деп есептеймін. Биыл ұлттық банк интервенция жасамағанда рубль секілді теңге де бір жылда 25%-ға құнсызданып кетуі мүмкін еді ғой. Қайткен күнде де коронавирус әсері азаймай, ел экономикасы тұрақтамайды дейді сарапшы. Ал 2021 жылы әлемдік экономика кемінде 7 триллион доллардан қағылады. Бұл экономикалық сарапшылардың оптимистік болжамы. Әйгерім Ердәулет, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.
Шығыс Қазақстан облысында індет өршіген тұста жекеменшік аурухананың дәрігерлері қолынан келгенді қонышынан басқан. Нақтырақ айтқанда елдегі ахуалды пайдаланып, шекарадан еркін өту үшін 5000 теңгеге анықтама қағаздарын сатқан. Ал шығыста бастапқы тіркелген вирус дәл осы сырттан келгендерден болатын. Қазақстан аумағына заңсыз кіріп шығуға жалған анықтама сатқан жекеменшік медицина орталығы қызметкерлерінің әрекеті көпке бармай әшкере болды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері анықтаған. Күдіктілер кінәлерін толықтай мойындап отыр. Олардың әрқайсына 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Осылайша шығыста пандемия кезінде дәрігердің бірі құйтырқы әрекетін іске асырып жатса, тағы бірде ауадай қажет ақ халаттылар жетіспей жатыр. Бүкіл облыста 13 пульмонолог дәрігер ғана қызмет атқарады екен. Жамбыл облысының дәрігерлері мессенджерлер арқылы коронавирусқа қарсы вакцина салу пилоттық жобасы іске қосылды деп хабарлама таратып жатыр. Тіпті екпе жасатуға келіскендерге 200 мың теңге көлемінде сыйақы да бар деген ақпарат шыққан. Талаптары да жетерлік. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайдан бейхабар болып шықты. Сараптаудан кейін вакцина салған тұлғаға 200 мың теңге пилоттық жобаға қатысқан үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сыйақы тағайындайды. Қалалық емхана дәрігерлері таратқан хабарламада Жамбыл облысында коронавирусқа қарсы вакцина салу жобасы іске асып жатқандығы жазылған. Яғни бұл жобаға 18 жасқа толған ешқандай созылмалы ауруы жоқ азаматтар қатыса алады делінген. Әрі ерікті барлық талапқа сай болуы керек екен. Біз тілдескен мейірбике де әр үйді аралап айтып шығуға мүмкіндік болмады дейді. Сондықтан өздеріне қарасты бірнеше көшеге хабарландыру іліп, WhatsApp желісі арқылы таратыпты. Айтуынша бұл тікелей басшыларының тапсырмасы. Поликлиникаға тіркелген адамдарды ғана жібере аламын. Қай поликлиникаға тіркелдіңіз, сол неге поликлиникаға барып, сұрасаңыз болады. Қазір барлық жерде салынып жатыр. 200 мың береді, ха? Заңды елдер салдырып жатыр ғой. Ал номер 6-шы қалалық емхананың бас дәрігері облыстық денсаулық сақтау басқармасы медициналық мекеме басшыларын жиып жобаға қатысуға ниеттіліктер табуды тапсырды дейді. Айтуынша хабарласып жатқандар да жетерлік. Это просто подготовка людей. Біз тек еріктілерді табуымыз керек. Қазірдің өзінде 41 тұрғын вакцина салдыруға келісіп отыр. Ал 200 мың теңгені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы төлейді. Әзірге ешқандай вакцина салынып жатқан жоқ. Біздің қызметкерлер дұрыс түсінбей ақпаратты қате берген. Тұрғындар вакцина салдыру не салдырмау әркімнің өз еркі, бірақ басты байлық денсаулық екенін ұмытпауға жетпейді. Әркім өз денсаулық үшін өзі шешеді ғой. Енді мен өз басым, енді Құдай сақтасын енді. Ондай вакцинадан да, аурудан да. По-любому для здоровья как-то опасно, да? Вот поэтому я бы не сақтасын, все бы, наверное. Мен негізі өзім салдырмас едім. Мен балаларыма да салдырмас едім. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы өкілдері медициналық мекеме басшыларымен жиын өткенін растады. Алайда онда тек ковидке қарсы вакцина салуға болатын азаматтар қандай талаптарға сай болуы керектігі жайлы айтылды дейді. Бірақ екпе салу бүгін өртең басталып сыйақы беріледі деген сөз болған жоқ дейді. Еріктілердің жалпы диспансерлік есепте тұрмайтын созылмалы аурулары жоқ жаңағы тұлғаларды алу керек деген жалпылама болды ондай. Негізінде бізде министрлік тарапынан ондай ресми ақпарат түскен жоқ. Басқарма өкілдері бұл бас дәрігерлердің дұрыс түсінбеуінің салдары дейді. Айтуларынша әлі ковидке қарсы вакцина да дайын емес, ал ақ халаттылар тапсырма түсті біз орындадық деп отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Ал Алматыда эпидемияның екінші толқынына әзірлікті қала әкімі Бақытжан Сағынтаев жіті қадағалап отыр. Әкім Алматы өткен аптада сарыаймаққа енген соң қалалық денсаулық сақтау басқармасына коронавирус инфекциясының таралуын тежеуіміз керек деп талап қойды. Ал аурудың алғашқы толқынында тапшы болған аурухана мен медициналық препараттар мәселесін шештік деген қала басшысы тәжірибеден өткен кадрлар резервінде жасақтапты. Қаладағы жағдайдың қалыпты екенін айтқан Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев қазір күн-түн демей дайындықты нығайтып жатырмыз дейді. Алайда карантиндік жағдайдың күшейтілуі науқастардың санының көбеюімен тікелей байланысты екенін айтады. Осы Алматы жабылатын жабылмайтын өзімізге байланысты. Егер де сақтық жағдайларын сақтамайтын болсақ, маскамен тақпайтын болсақ, арақашық сақтамайтын болсақ, той-тойлап жүре беретін болсақ, әрине ертең амал жоқ, сонда жағдайға келуіміз мүмкін. Алматыға 2021 жылдың 31 қаңтарына дейін кемінде 40 миллион дана дәрі-дәрмек пен медициналық өнімдер жеткізілуі жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда 33 миллион медициналық препарат әкелініп, оның 14 миллионы нарыққа жолданса, қалғаны резервтік қоймаларда сақтаулы екен. 10 миллилитрлік шприц, содан соң
бір рет құйылатын системалар, сыныпты және электронды термометрлер дене қызуын өлшетін. Алматыдағы COVID-19 инфекциясының алдын алу үшін 280 орынды модульдік балалар ауруханасы салынған. Онда 9 клиникалық бөлімше мен 28 төсек орындық жансақтау бөлімшесі бар. Кемшіліктерімізді ескере отырып, екінші толқынға біз жоғары деңгейде дайынбыз. Соңғы үлгідегі медициналық құрал-жабдықтармен ауруханамыз толығымен қамтамасыз етілген. Қаладағы тұрақтылықтың тағы бір кепілі тұрғындардың сақтық шараларын күшейтуі, дейді мамандар. Өйткені соңғы айдағы мониторинг жұмыстары нәтижесінде індет келіккендердің басым көбі той-томалақ пен кафе-ресторандардан жұқтырғандар екен. Әлібек Шынтемір, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. 31-ші арна бүгіннен бастап алғыс марафонын жариялайды. Сіздердің қайғайсыңызда болсын, шын жүректен алғыс айтқыңыз келетін бір адам бар шығар. Ендеше сол адам туралы Информ бюрода неге айтпасқа? Алғыс марафонына қатысу үшін өзіңізді толық таныстырып, сізге 2020 жылы қуаныш сыйлап, көмек қолын созған адамға алғыс айтып, 20 секундтық видео түсіріңіз. Алғыс айтқыңыз келетін адамның аты жөнін және оған не үшін алғыс білдіргіңіз келетін атап өтіңіз. Ол бәлкім сіздейім деген дәрігер, мүмкін кездейсоқ көмек қолын созған жолаушы болуы мүмкін. Алғыстардың ішінен 20 үздігін іріктеп, тікелей эфирден көрсетеміз. Сондай-ақ сіз алғыс айтқан адамға бағалы сыйлық бар. Ал бас жүлде алғыс айтып видео жолдаған 20 автордың біріне жыл соңында табыс етіледі. Ендеше біздің 800-777-331-31-31 WhatsApp нөмірімізге видео жолдаңыз. Егер мен өлсем, өмірге қайтадан Марадонна болып келем. Мен адамдарға бақыт әкелген футболшымын деп сөз қалдырған аргентиналық футболшы Диего Марадонна 60 жасында өмірден озды. Қазан айының соңында оның миына ота жасалып, 11 қарашада үйіне шыққан еді. Ал кеше 25 қарашада спортшы жайлы қаралы хабар тарады. Әйгілі футболшы инфарктан көз жұмған. Спортшының үйіне 9 жедел жәрдем көлігі келсе де, оны ажалдан арашалай алмапты. Диего Марадонна 1960 жылы Буэнос-Айресте дүниеге келген. Аргентина футбол тарихындағы қайталанбас футболшы 4-1 әлем чемпионатына қатысқан. Спортшы 1986 жылы әлем чемпионы және 1990 жылы вице-чемпион атанды. FIFA тұжырымдамасы бойынша ғасыр ойыншысы атанған қайсар капитан 1979-1980 жылдары жыл футболшысы атанғаннан кейін бапкерлікпен де айналысты. Допты бұлғаудан қорықпаңыз деп әр ойындарынан тамен келетін аңыз адамда енді келмеске кетті. Қызылорда облысына жаңа әуежай салу үшін осыған дейін бюджеттен жұмсалған 76 миллион теңге ауаға ұшқандай болғалы тұр. Оған себеп дайын тұрған жобадан облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықованың өте қымбат деп бас тартуы. Әкім қазір ақшаны үнемдеу үшін ескі әуежайды ретке келтіреміз деді. Ал аймақ басшысының үнемшілдігінен алдыңғы жобаға жұмсалған ақшалар далаға кететін болды деп ашына тұрғындар. Осыған дейінгі жобаға жоспарланған 18 миллиард теңге өте қымбат болды. Біз қазіргі дағдарысқа орай одан бас тарттық. Түркістан мен Байқоңырда үлкен әуежайлар бар. Соны ескеріп, қазіргі әуежайды үлкейту үшін жұмыс жасалады. Ал оның жобалық сметалық құжаттары осы жылы дайын болады. Апта басында елордадағы сұхбатында Гүлшара Әбдіқалықова қызылордаға жаңа әуежайдың салынбайтынын айтқан еді. Алдыңғы әкімдердің бірнеше жылғы жоспарын қолдамаған басшы одан азырақ ақшаға ескі әуежайды қайта жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деді. Оны жобалау үшін қазірдің өзінде бюджеттің 30 миллион теңгеден аса ақшасын жұмсапты. Бірақ осыған дейінгі әкімдер жаңа әуежайдың тек концепциясын дайындауға ғана бюджеттен 76 миллион теңгені шығын қылған екен. Қандай да бір аэропорт салуға көзделген қаржы болмаса, егер де ол республикамен шешілмеген мәселе болып жатырса, не себепті облыстық бюджеттен ол ақша жұмсалынған? Осылайша тұрғындар бюджетке тиесілі миллиондардың есепсіз жұмсалып жатқанына қынжылады. Ал жауапты басқарма басшылары қазір облысқа бәрібір кең әуежай керек дейді. Қазіргі терминалдың тарлығы мәселесі ең басты. Жолаушыларға қызмет көрсету сапасын қазір тиісті деңгейде жүргізуге мүмкін болмай отыр. Ал жобалауының өзіне 76 миллион теңге жұмсалған жаңа әуежайдың жұмыстары жалғасын таба ма жоқ па белгісіз. Сондықтан облыс белсенділері жоспарсыз жұмыс істеген басшылардың кесірінен қанша ақша ел игілігіне емес желге ұшатын болды дейді. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информ бюро, Қызылорда облысы.
Қарағанды әкімдігі биылғы мерекелерде қаланы безендіру жұмыстарына 193 миллион теңге бөлген. Оның тендері коронавирус өршіп тұрған биылғы жылдың сәуірінде жарияланып, маусымда Қарағанды билігі Шаңырақ Құрылысқом жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісім шарт жасасқан. Бұл ақпарат мемлекеттік сатып алу порталында жарияланған. Ал жұқпалы індет тарап жатқан уақытта президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі Наурыз жеңіс күні сияқты мерекелік шараларды атап өтуден бас тартып, халықты да соған шақырған еді. Пандемия кезінде қаланы мереке кездерінде безендіру үшін миллионда бақша бөлген Қарағанды әкімдігінің басы дауға қалды. Мемлекеттік сатып алу порталында Қарағанды қаласының коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі мемлекеттік мекемесі 10 тамызда қаланы эстетикалық безендіру бойынша 228 миллион теңгеге келісімшарт жасалғаны көрсетілген. Тапсырысты орындаушы Шымкенттің Шаңырақ Құрылысқом жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жұқпалы індет өршіп тұрған сәтте безендіруге миллиондап бөлген қаржы халықты қуанта қоймаған. Пандемия кезінде қаланы безендіру дұрыс емес. Қазіргі қиын қыстау уақытта ондай ақшаны халыққа көмек ретінде берген дұрыс. Қазір кезде халықтың жағдайы нашарлағандықтан безендіруге берілген қаржыны халықтың мұқтажына бөлу керек деп ойлаймын. Негізгі келісім шарт 25 маусымда жасалған. Техникалық ерекшелікке сай тапсырысты орындаушы бірлік күні, отан қорғаушылар женіс күні, елорда күні, конституция күні, бірінші президент күні және тағы басқа мерекелерде қаланы жарықпен безендіру жұмыстарын жүргізу тиіс. Атқарылған жұмыстар бойынша актіге сүйенсе, қазірге дейін 122 миллион теңге төленген. Ал әкімдіктегілер жағдайды былай түсіндірді. Төтенше жағдайына қарамастан, біз алдында орнатылған жаңағы жобалау элементтерінің сақтандыру ретінде біз жұмыс атқардық. Элементтер болмаса, қала қап-қара болып кетеді. Атқа мінерлер 90 айындағы мерекелерге 62 миллион теңгеге қаланы безендірмек. Бұл сомаға олар 5 жаңа жылдық шырша және 900-ден астам дизайн элементтерін орнатпақ екен. Дина Сапарқызы, Владимир Эндерс, Информбюро, Қарағанды облысынан.